الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugün biz kıymetli bağırlar Riyadu Salihin kitabını okuduk. Tağı da jalgastıramız Allah'tın merimimin. Biz aldıngı sabahlarımızda Ramazan ayındağı orazağa katıstı asa joğarı Allah'tın küsürgen ayatlarının tapsırın ötken bolatımız және сол сабақтарда біз біраз пайда алған болатынбыз. Ал біз бүгін осы баптағы хадистермен танысамыз. Яғни Рамазан айында ораза ұстаудың міндетті екендігі және оразаның қадір-қасиеті туралы және оразаға байланысты мәселелер туралы бап болатын біздің бастағанымыз. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة. أبي هريرة رضي الله عنه ونن بلاي دي بايت خانجي تزليبا الله تنجيس صلى الله عليه وسلم بلاي دي بايت الله أسا جغارة әрі құдіретті Аллах бұлай деді. Адам баласының бүкіл істері өз үшін тек оразадан басқа. Расында ораза мен үшін, және мен оның сауабын өзім берем. Және ораза бұл қалқан. «Иза кәне яуму саумин ахадикум, фәлі ярфуз, вәлі ясхаб, фәін сәббәк ахадун, ау қатіләху, фәлі яқул инни саимын». والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам егер сендердің біреулерің ораза ұстаған күн болса, онда жаман сөз, боғауыз сөз айтпасын. Және айқайламасын, даусын көтеріп елдермен, яғни айтысып айқайласпасын. Әрі егер оны біреу боқтаса, сөксе, немесе оны ұрса, онымен ұрысқысы келсе, соғысқысы келсе, айтсын, мен оразамын деп айтсын. Және Мұхаммадтың соның қолында болған Аллахпен ант етемін, оразы ұстаушының аузынан шыққан жағымсыз іс, Аллахтың алдында мисктің хош исінен жақсырақ. Валиссаими фархатани яфрахухума. Және ораза ұстаушының қуанатын екі қуанышы болады. Изафтара фариха бифитрихи. Ол ауыз ашқан кезде, сол ауыз ашар кезінде бір қуанады. Ва иза лақия раббаху фариха бисаумихи. Және өзінің Раббысымен кездескен кезде, өзінің бұл дүниеде ораза ұстағанына қуанады. Муттафақун алейх. Муттафақун алейх деген бізде, яғни Бухаридың сахих жинағында және Муслимнің сахих жинағында бұл хадис келтірілген дейді. Ва хаза лафзу риваяти аль-Бухари. Және бұл қазір біз оқыған несі мәтіні сөздер Бухаридың сахих хадистер жинағында қалай келген болса, соның несімен сөздермен жеткізілген. Ва фи риваятин лаху يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. Және одан жеткен тағы бір риуаятта, осы хадистің тағы бір нұсқасында бұлай деп келтірілген. Яғни Аллах тағаланың сөзі бұлай деп келтірілген. Ол тамақты, сусынды және өзінің шахуатын қанағаттандыруды мен себеп, яғни мен үшін тастайды. Ас-сияму ли ва ана аджзи бихи. Және ораза мен үшін, және оның сауабын мен берем, өзім берем. Уал хасанату би ашри амсалиха. Және бір жақсы іс үшін 10 есе не береді, оған сыйы беріледі. Ва фи риваятин ли муслим куллю амали ибни адам юдааф. Муслимда келтірілген осы хадистің риваятында былай деп айтылады. Адам баласының бүкіл амалы көбейтіледі, еселенеді. Әл-хасанату бе ашри әмсәліха ілі сәб әмие дәмфен. Бір жақсы іске 10 есе көбейтіледі. Тіпті 700 есеге дейін көбейтіледі. Қал Аллаху тааля ілі саума фа иннаху ли ва ана әдзебихи. Бірақ бұл оразадан басқа.
Өйткені бұл мен үшін және оның сыйын, сауабын мен берем. Ядау шахуатаху. Отаамаху мен әжілі. Ол өзінің шахуатын және тамақ жеуін мен үшін тастайды. Лиса ими фархатани. Фархатун айнда фитрихи, о фархатун айнда лика и раббихи. Ва... Әне және ораза ұстаушының екі қуанышы бар. Біріншісі оразасын ашқан кездегі, ауызашар кезіндегі оразасы, ифтар кезіндегі. Ал екіншісі өзінің Раббысына кездескен кездегі қуанышы дейді. Уәлә хулуфу фихи атйабу айндаллахи мин рихил миск. Және оның аузынан шыққан жағымсыз иіс Аллахтың алдында мисктің иісінен де жақсырақ дейді. Міне осы ұлы хадис, бұл хадисте Рамазан айында оразаның көптеген артықшылықтары, қадір қасиеті қамтылған хадис. Шейх Ибн Усаймин рахматуллахи алейх осы хадистің түсіндірмесінде өз сөзін былай деп бастайды. Хазал хадису хадису Аби Хурайрата нақалаху аль-муаллифу рахимахуллаху тааля фи бабі вуджуби саумі Рамадан وبيان فضل الصيام وما يتعلق به بعد أن ذكر الآيات ده. بول حديث يعني أبو هريرة حديثه. بنا وس كتاب القرآن الكريم يعني إمام النووي الله رحمه بوليسن. رمضان ayında oraza ustaudun vacipti және оның қадір қасиетін баяндау және соған байланысты кейбір мәселелерді түсіндіру бабында келтірді дейді. Басында, баптың басында аяттарды келтіріп болғаннан кейін. Ва закара фихи фауаида. Және ол осы хадисте бірнеше пайдаларды келтірді дейді. Қазір біз соларға бірте-бірте тоқталып өтеміз. Аввалан ең біріншіден. Анналлаха субханаху ва тааля жағала саума лаху. Ва амалу бни адам ал-ахар ай ғайру саум لابن آدم يقول الله تعالى كل عمل ابن آدم له إلا صيام فإنه لي ين ألدمن بول رسندا أسا جغر الله تعالى ورزانا وزشن يت وزنك يت أر أدمن بسقة عمل دارن بسقة بكل بسقة عمل دارن سول أدمن وزشن سي سواب ده وزشن Сондықтан да аса жоғары Аллах бұл хадисте не деп айтты? Адам баласының бүкіл амалдары ол үшін. Бірақ оразадан басқа. Расында ораза мен үшін деді. Уәл мағна анна сияма яхтассу Аллаху субханаху ва тааля мин байни саирил амал ли аннаху ай сиям ағзаму айбадат ал ихласан. Аса жоғары Аллах осы Рамазан айындағы, немесе оразаны басқа ғибадаттардың ішінде осылайша ерекшелегені, қалған ғибадаттардың ерекшелегені дейді. Өйткені дейді, ораза басқа ғибадаттарға қарағанда ықыластылық жағынан ең ұлы ғибадат дейді. Не үшін? فإنه سر بين الإنسان وبين ربه لأن الإنسان لا يعلم إذا كان صائما أو لا يعلم إذا كان صائما أو مفطرا ويتكين دي ده ورزا بو الله بين адамның арасындағы сыр дейді құпия дейді және дейді адамның ораза ұстап атқанында ораза ұстамай атқанында өзі айтпаса, не істемесе, ешкім білмейді. Яғни сырт көзге намаз оқысақ көрініп тұрады. Дұрыс па? Садақа берсең көрініп тұрады. Ал ораза сені мен Раббыңның арасында. Ешкім білмейді сен ораза ұстап жатсың ба, ұстамай жатсың ба. Сондықтан да бұл ықылас жағынан ең ұлы ғибадат дейді. Хуа маннаси язхабу ва яти ва яхруджу ва ядхулу ва ла юғламу бихи. Бұл адамдардың арасында кіреді, шығады, кетеді, келеді. Бірақ оның ораза ұстап жатқаны білінбейді дейді. Ниятуху батынату. Яғни оның ниеті. Барлығы не дейді? Ішінде дейді. Ішінде дейді. Жасырын дейді. Фалидалика кана азаму ихласын. Сондықтан да ол ихлас тұрғысынан ұлы ғибадат болып табылады дейді.
فاختصه الله من بين سائر الأعمال. قال بعض العلماء ومعناه إذا كان الله سبحانه وتعالى يوم القيامة وكان على الإنسان مظالم للعباد فإنه يؤخذ للعباد من حسناته إلا الصيام فإنه لا يؤخذ منه شيء. Және осы жерде Шейх Хусаймин мынандай бір керемет жақсы пайданы айтады. Бұның мағынасы дейді. Яғни бұның мағынасы дейді. Және кейбір ғалымдар былай деп айтады дейді. Аса жоғары Аллах оразаны өзі үшін ерекшелігіне осылайша дейді. Өйткені дейді. Қиямет күні адамның қиямет күні басқа адамдарда хаққысы болуы мүмкін. Біреуді сөкті, біреуді боқтады, біреуді не істеді, біреулерге зұлымдық жасап қойды дейді. Міндетті түрде оның істеген, не дейді, міндетті түрде сол ол зұлымдық жасаған мазлумға оның істерінен алып беріледі дейді, сауабы дейді. Потом, өйткені қиямет күні адам одан басқаша құтыла алмайды. Ол жерде не жоқ, ақша да жоқ, таныс та жоқ, басқа да жоқ. Не сен біреуге зұлымды жасаған болсаң, Алла ондайдан сақтасын, қиямет күні сенің істеген жақсы амалдарыңнан оған беріледі. Дұрыс па? Егер амалдарың жоқ болса, оның жаман амалдары сенің бойыңа қойылады. Сен сол адамдардан құтылғаныңша, яғни адам ғайбат айтқан болса біреуге, содан тәубе етіп кешірім сұрамаған болса, соның жақсы ісін береді. Бұл жерде ғалымдар айтады, бірақ ораза бұндай емес дейді. Бүкіл оның жақсы амалдарынан алынуы мүмкін. Мысалы, намазынан алынуы мүмкін, садақасынан алынуы мүмкін, сауабынан. Бірақ оразанікі алынбайды дейді. Не үшін дейді? Өйткені Алла Тағала бұл маған деп айтты дейді. Қалған істер адамның өзіне дейді. Адамның қалған істері адамның өзінікі дейді. Одан алынады да басқа біреуге беріледі дейді. Ал ораза мен үшін дейді. Және сыйын мен беремін дейді. Сондықтан да қиямет күні оразаның сауабы алып басқа біреулерге берілмейді дейді. Міне осы да ғалымдардың осындай бір керемет түсінігінде не бар бізге үндеу бар. Оразаны көбейтуге үндеу бар. Өйткені сен өзіңнен не алынбайтын, басқа біреуге берілмейтін, ертең күні сенің мизан таразыңда ауыр болып қалатын істерді көбейтуге не бар? Ынталандыру бар, үндеу бар. وهذا معنى جيد дейді. Шейх Хусаймин айтады. Бұл өте былай көркем, әдемі мағына дейді. Анна сияма يتوفر أجره لصاحبه оразаның сауабы өзіні сол ораза ұстаған адамның өзіне қалады. ولا يؤخذ منه لمظالم الخلق شيء. Яғни зұлымдыққа ұшыраған басқа жаратылыстарға одан еш нәрсе алынып берілмейді дейді. قال أهل العلم және дейді білім иелері وذلك لأن الصوم اشتمل ثانيا екіншіден дейді منها أن عمل ابن آدم يجزي به حسنات الحسنة بعشر أمثالها إلا الصوم فإنه يعطى أجره بغير حساب يعني أنه يضاعف أضعافا كثيرة. Яғни екінші пайда бұл хадистен алынатын. Бағана біріншісін өттік, иә. Ол екінші пайда дейді. Адам баласының бүкіл амалдары не істейді дейді? Есейтіледі дейді. Бір амал істесем 10 есе және 700 есеге дейін көбейтіледі дейді. Бірақ оразадан басқа дейді. Өйткені дейді, оның сауабы не есепсіз беріледі дейді. Өйткені ол Аллах үшін істелді және Аллах не деді? Оның мен сый сауабын өзім берем деді. Ал одан алдыңғы амалдарды не деп айтты? 100-ден 10-нан 700 есеге дейін деді. Ал оның анесі сауабы есепсіз екен. Бұл жерде де ораза ұстаушыға не бар? Ынталандыру бар. Оразаны көбейтуге. Рамазан айындағы ораза болсын, басқа айлардағы ораза болсын, жалпы ораза ғибадатының атауын көбейтудің қандай керемет көп пайдалары бар екен. Аннаху юдаафу адаафан кәсиратан. Яғни осы оразаның сауабы көптеп көптеп еселеніп беріледі дейді. Қала әхлул ілм وذلك لأن الصوم اشتمل على أنواع الصبر ثلاثة.
ففيه صبر على طاعة الله وصبر عن معصية الله وصبر على أقدار الله. енді не үшін ораза оның сауабы басқаларға қарағанда мысалы басқа оразалар 10-нан 700-ге дейін болса оразаның сауабы неге одан да көп деген сұрақ туындайды. Осы жерде ғалымдар айтады, өйткені дейді оразада сабырдың үш түрі үшеуі де қамтылған дейді, бірден дейді. Өйткені адам оразасы дегенде дейді, ораза ұстағанда дейді, ол Аллаһтың әмірін орындауда сабыр етеді дейді. Сосын Аллаһтың Аллаһқа не мойынсынбаушылықтан өзін ұстауда не істейді мысалы? Жемеуде, ішпеуде, күнә жасамауда өзін не істейді дейді? Сабырлық танытады дейді. Дұрыс па? Бұл екінші сабырлықтың екінші түрі. Бірінші Аллаһтың әмірлерін орындаудағы сабырлық. Екінші Аллаһтың Аллаһқа мойынсынбаушылық танытпаудағы сабырлық. Үшінші уассабру аля ақдариллахи. Үшіншісі Аллаһ тағдыр етіп басына салған нәрсеге не істеу? Сабыр ету. Саған Алла Тағала Рамазан айы келді ма? Ораза ұста деді. Иә, айқайлап сөйлеме деді. Ұрыспа деді, иә? Сен осы басына қиындық туғызады осы. Мысалы, сен азаннан кешке дейін су ішпейсің, тамақ жемейсің. Осы басына саған ауыртпалық туғызып жатыр. Бірақ сен осыған сабыр етсең, Аллаһтың саған басына түсірген осындай несіне, тағдырына сен осы не істейсің? Осы сабырдың да сауабын аласың. Міне сондықтан да ораза осы үш сабырдың өзіне үшеуін де қамтығандықтан ол не болады дейді? Ең үлкен сауабы, ең үлкен ғибадат болады дейді. Ал енді осы жерде сабырдың үш түрін шейх түсіндірме беріп кетеді. Амма сабру аля таати ллахи фалианна линсана яхмилу нафсаху аля сиями маа караахатихи лаху ахьянан. Біріншісі дейді, Аллаһтың әмірлеріне мойынсынуда сабырлық таныту не үшін дейді? Өйткені адам дейді, өзінің нәпсін ұстайды дейді, сабыр етеді дейді, ораза ұстауға. Тіпті ол оған не болса да, ұнамсыз болса да, ұнамсыз болса да, кейде. Бұл сосын айтады, якрахуху лимашаққатихи. Яғни оның қиындығын ол ұнатпайды дейді. Оразаның өзін емес дейді. Ла ли анна Аллаха фарадаху. Аллах оған оразаны парыз еткендігін жек көрмейді. Бірақ нені жек көреді ол? Нені ұнатпайды? Қиындықты, ауыртпалықты ұнатпайды өзіне. Лау карихаху ал-инсану ас-саума ли анна Аллаху фарадаху ла хабита амалуху. Бірақ егер адам оразаның өзін Аллах осыны парыз еткен ұнамайтын болса, ұнатпайтын болса, бұл оның бүкіл амалдарын жойып жібереді. Бұл адам не болады? Діннен шығып кетеді. Аллах бізді бұндайдан сақтасын. Лакиннаху кариха аль-машаққатихи. Кариха аль-машаққатаху. Бірақ ол оның несін қиындығын жек көреді дейді. Оразаның өзімен дейді. Бірақ сондай бола тұра, яғни шөлдеуді ұнатпайды. Адам ұнамайды ғой шөлдеу, қарны ашу, ыстық күнде. Ва маа залика яхмилу нафсаху алейхи. Бірақ солай болса да ол өзінің нәпсін соған не істейді? Үндейді, мәжбүрлейді. Сабырлықпен фаясбиру ан таами ва шараби ва никахи лиллахи азза ва джалла. Және Аллаһ үшін ол тамақ жеуден, тамақ жемеуге сабыр етеді. Ол сусын ішпеуге сабыр етеді. Және әйелімен қосылмауға, немесе өзін жан қосылудан ұстайды. Бұның барлығын Аллаһ үшін істейді. Ва лихаза қала Аллаһу тааля фи хадис аль-Қудси. Сондықтан да Алла Тағала Қудси хадисте يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. ол өзінің тамақ жеуін, су ішуін және не істеуін, әйелімен қосылуын мен үшін тастады дейді. Амма сабру ан мағсияти ллахи. Ал енді Аллаһқа мойынсынбаушылықтан тыйылуда сабырлық таныту дегеніміз. Ва хаза хисалун лиссаим. Бұл да ораза ұстаушыға не істейді? Бұның сауабы тиеді. Не үшін? Фа иннаху ясбиру ан нафсихи ан мағсияти ллахи азза ва джалла. Өйткені ол Аллаһқа тыйым салады ғой белгілі нәрселерге, иә? Мысалы, сол Аллаһқа мойынсынбаудан ол өзін тыяды дейді, сабыр етеді дейді. Оның нәпсі оны үндейді мысалы, иә? Сондай нәрсеге. Бірақ ол Аллаһтан қорқып, Аллаһ үшін оны тастайды дейді. Ва ятаджаннабу ал-лағва. Ол бос сөздерді тастайды дейді, алыс болады дейді. Ол рафаса, боғауыз сөздер, жаман сөздер айтпайды дейді. Ол жахля, және надандық іс-әрекеттер,
істемейді дейді. Уаззура ва ғайра залика мин мухар мин махарим иллахи. Және өтірік айтуды, және сол сияқты Алла харам еткен нәрселерден не істейді дейді, өзін тыяды дейді, және соған сабыр етеді дейді. Амма сабру аля ақдари иллахи, ал енді Аллахтың тағдырына сабыр ету ге келер болсақ, уазалика анна ал-инсана юсибуху фи хали саумы ولا سيما في أيام الصيف الطويلة الحارة من يعني من الكسل والملل والعطش وما يتألم منه. ал енді Аллахтың басқа түскен тағдырына басқа түскен тағдырға сабырлық келетін болсақ бұл дейді не үшін дейді адам баласы ораза ұстаған кезде дейді оған әсіресе бұл жаздың ұзын ұзақ күндерінде ыстық күндерінде оны өзінің басына түскен не ол жалқаулық басады адамды түсінді ма жалқаулық басады сосын жалығу басады шаршап кетеді ораза ұстаудан шөл басады оны шөл қинап жібереді барлық өзінің денесіне нәпсіне не істейтін нәпсісіне ауыр тиетін нәрселердің барлығы оның басына түседі уаятаәзза бихи және ол оған не істейді ұнамсыз болады зәбір тигізеді уәлякиннаху сабир бірақ бұған қарамай ол сабырлық етеді лианна залика фи мардатилла өйткені бұл аллахтың разылығы үшін істелінген болғаннан кейін бұл аллах үшін істелінген болғаннан кейін ол сабыр етеді міне сондықтан да осы сабырдың үш түрін ол не істейді дейді өзіне қамтиды дейді фәләмма іштамәлә әлә әнуай сабри сәләсәти кәнә әджруху биғайри хисәб міне сондықтан да ол осы үш сабырдың үш түрін өзіне қамтығандықтан оның сауабы да есепсіз хисапсыз болады дейді қал аллаху тәәлә إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب расында сабыр етушілер не дейді есепсіз сый сауаптарына жетеді дейді немесе сабыр еткендерге есепсіз сый сауап беріледі дейді сәлисан бұл хадистен алынатын үшінші пайда бұл да өте маңызды пайда ومن فوائد التي اشتمل عليه هذا الحديث يعني осы хадис өзіне қамтыған пайдалардың тағы біреуі анна лиссаими фархатайни ораза ұстаушыда екі не болады дейді қуаныш болады ал фархатул уля инда фитрихи иза афтара бірінші оның қуанышы ол ауызды ашқан кездегі ол оның қуанышы яфраху би фитрихи мин вачхайн ол ораза ашқан кезде екі жақтан қуанады дейді әл уачху әл ауал аннаху адда фаридата мин фараидиллахи ва анъама аллаху биха алейхи ва кам мин инсанин фил мақабири ятаманна ан ясума яуман вахидан фала яхсулу лаху дейді бірінші жағы кешке ораза ашқан кездегі қуанышы не үшін міне тамақ жеймін деген емес ең алдымен ол әлхамдулилла алла тағала маған осы оразаны бүгін ұстауды нәсіп етті аллахтың мойныма қойған парызын бүгін өтеп бір күннен құтылдым деп қуанады яғни құтылдым дегенде осыны аллахтың маған парыз еткенді өтедім аллах маған бұны жеңілдетті осы нығметті маған берді ораза ұстауды өйткені дейді шейх айтады қаншама адамдар қабірдің ішінде қазір не істейді дейді осы бір күн болса да ораза ұстасам екен деп қалайды дейді соны өйткені анаяққа арғы дүниеге барғаннан кейін қабірге барғаннан кейін адам бұл дүниедегі немқұрайлы қараған істердің шынайы бағасын адам арғы дүниеде түсінеді сол кезде адам өкінеді неге сол кезде мен маңдайымды сәждеден көтермейтін едім дейді иә ал бұл дүниеде адам ғапылдықпен жүреді сондықтан да ол бірінші қуанышы ауыз ашар кездегі аллах оған осы нығметті сыйлағандығы үшін бірақ олар оған жете алмайды дейді қабірдегілер уа хаза қад манна аллаху алейхи бисауым
міне ол ал оған Аллах осы ораза ұстау нығметін берді дейді. Фасомма және ол ораза ұстады дейді. Фахазихи ниаматун және бұл ұлы нығмет дейді. Факам мин инсанин шараа фи саумі валам ютиммаху. Қаншама адам ораза ұстауды бастады, бірақ ахырына дейін жеткіз алмады. Фа изафтара фариха. Сондықтан да егер ол ауыз ашқан кезде осыған қуанат дейді. Ляннаху адда фаридатан мин фараидиллахи. Мин фараидиллахи. Өйткені ол Аллахтың парыз еткен амалдарының бір парызын өтегендігіне қуанат дейді. Вал ваджху сани және екінші жағынан кешке ауыз ашар кезде неге қуанады? Яфраху айдан фархан ахыр. Ол басқаша тағы бір қуанышпен қуанады дейді. Ва хуа анна Аллаха ахалла лаху ма юафику табиатаху мин аль-макили валь-машариби валь-манакихи бада ан кана мамнуан минху. Екінші қуанышы Аллах оған өзінің табиғаты ұнататын тамақтан, сусыннан, әйеліне қосылудан болған нығметтерді халал еткендігі үшін. Яғни күндіз оған харам етті ғой, е? Мамнуғ болды, е? Тыйым салынды. Ал енді соны Аллах оған қайтадан рұқсат етті. Соған ол қуанады дейді. Фахатани фархатани фил фитр. Және осы екі қуаныш кешке нестеген кезде фитрда ауыз ашқан кезде қуану керек екен. Бұдан біз алатын пайда, адам кешке ауыз ашқан кезде не үшін қуану керек екен? Ең алдымен о тамақ көп. Енді жейміз деймін. Адам міне альхамдулилла Аллах бізге осы оразаның соңына жеткізуді бүгінгі оразаны нәсіп етті. Аллахтың нығметі, қанша адамдар бұны ұстай алмай жатыр деп қуану керек екен. Ал-ауал анна Аллаха манна алейхи би-итмами хазихи фарида. Біріншісі Аллах оған осы парызды соңына дейін жеткізуді нығметін берген үшін. Ат-саниятан анна Аллаха манна алейхи бима ахалла лаху мин мин махбубати мин тааами ва шараби ва никах. Екіншісі Аллах оған күндіз тыйым салған өзінің табиғаты ұнататын тамақ, сусын әйелімен қосылуды рұқсат еткендігін, халал еткендігін соған қуанады дейді. Бұл хадистен алынатын төртінші пайда шейх ашшарди рабиан ва мин фаваиди хазил хадис ал ишарату иля фаваиди саум. Бұл жерде ненің оразаның пайдаларына, адамға қандай пайдалар келтіретініне нұсқалады дейді. Ва иля хикмати мин фарди саум. Және оразаның парыз болуының даналығы неде? Соны көрсетеді. Хайсу қала саллаллаху алейхи вассалям фа иза кана яуму сауми ахадикум фала ярфус ва ла ясхаб. Және бұл дейді, бұның пайдасы дейді оразаның дейді. Неде дейді, көрінеді дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям. Егер сендердің біреуіңде ораза ұстайтын күн болатын болса, онда бұғау сөз, жама сөз айтпасын және айқайлап дауыстамасын дейді. Яғни ла яқулу қаулан яъсаму бихи. Яғни содан күнә көтеретін, мойнына күнә жүктелетін сөздерді айтпасын дейді. Ва ла ясхабу және айқайламасын дейді. Дауысын көтеріп, біреулермен ұрыспасын. Фа йатакаллама бикаламин сахабин. Яғни бір дауысты көтеріп, айқайлап айтылатын сөздерді айтылмасын дейді. Бәл якуну вақуран мутмаиннан мутаанниян. Бірақ дейді ол не болсын дейді? Байсалды болсын дейді. Ұстамды болсын дейді. Асықпайтын болсын дейді. Фа ин саббаху ахад. Егер біреу оны сөксе дейді. Ва шатаму ау шатамаху. Немесе оны дейді боқтаса дейді. Фа ла ярфау саутаху алейхи. Ол оған даусын көтермесін дейді. Бәл яқул инни саим. Бірақ оған айтсын, мен ораза ұстау үшін. Яқулу залика. Осын айтады. Ли алла ятааля алейхи лази саббаху. Бұл бұны не үшін айтады дейді? Оны сөккен адам оның үстінен үстемдік етпеу үшін. Яғни мен одан үстемін, ол менен қорықты деп ойлап қалмау үшін дейді. Каннаху яқул ана ласту ажизан аля ан уқабилака бима саббаб сабабтани бихи. Мен сен мені сөккен нәрсеңе жауап қайтаруға әлсіз емеспін. Валакинни саим. Бірақ мен ораза ұстап жатырмын деп айтқандай болады дейді осы сөздерімен. Ямнауни сауми мин ар-радди алейка. Мені ораза ұстауым саған жауап беруден не істеп отыр? Тыйып отыр.
وعلى هذا فيقول فيقوله له جهرا. يعني сондықтан да ол ашық түрде айтады. Яғни бұл рия болмайды. Адам мен ораза ұстап отырмын десе ол мақтаныш болмайды. Ол бұны не мұқтаж болған, яғни қандай осыған осы сөзді айтуға не істеп отыр? Мұқтаж болып тұр. Неге? Өйткені ол ананы осыған итермелеп отыр. Иә, сөгіп отыр. Анаған айту үшін, түсіндіру үшін мен сенен қорыққандықтан емес, инни саим мен ораза ұстап жатырмын деп өзінің халін белгілеп жатыр. كذلك أيضا إذا قال إني صائم يرجع نفسه عن مقابلة هذا الذي سابه هذا الذي سابه تغدى غالمدار وصلنا لنا تغبر بايدا يجير و مين ورزا ستوب جاتر من دي بايتسا وول وصل اسمين وزن نفسن وغن أي خيلودان وغن جواب قيترودان وزن وزن تيباتر وزن وزن بلانش ايتقاندا تنشتال درباتر мен ораза ұстап отырмын мен ораза ұстап отырмын дегенде каннаху якулу ли нафсихи ол өзіне инни саим фала тарудди аля хаза аллази сабба және ол өзіне өзін мен ораза ұстап жатырмын және мен оған және мен оған мені сөгіп жатқан адамға жауап бермеймін деп өзін өзі ұстайды ва хаза айдан маънан жалилун азим бұл да өте керемет ұлы мағыналардың бірі бұл пайғамбарымыздың осы сөздеріндегі валихаза кана набию саллаллаху алейхи ва саллям изараа минад дуния ма юджибуху ва хафа ан таталлака нафсуху бизалика қала лаббайка иннал айша айшул ахира сондықтан да дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл дүниеде оны қатты қызықтырған иә таң қалдырған нәрсені көретін болса жүрегі сол нәрсеге байланбау үшін ол не деп айтатын ләббайка я раббым міне мен сенің алдыңдамын иннал айша айшул ахира расында шынайы өмір бұл ахиреттің өмірі бұл өмір өткінші өмір фәл нафсу мәжбулатун аля махаббати ма тамилу илейхи ва шахватиха және адамның нәпсі солай жаратылған дейді ол нәпсі ауған нәрсені немесе өзінің шахуаты ауған нәрсені сүйет жақсы көреді дейді тамақтан болсын әйелден болсын басқа дүниеден болсын басқа нәрселерден адамның нәпсі табиғаты сондай жаратылған дейді фа иза раа ма юджибуху минад дуния фалиякул лаббайка егер ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям немесе жаңағыдай адам пайғамбарымыздың өнегесіне ілесіп бұл дүниеден өзін бір қызықтырып кеткен нәрсені көретін болса я раббым міне мен сенің алдыңдамын деп айтсын дейді иә ләббайка яғни иджабатан ләка я рабби міне мен сенің алдыңдамын я раббым иннал айша айшул ахира ва амма айшу дуния фа иннаху заилун ва фани шынайы өмір бұл ахиреттің өмірі бірақ дейді бұл дүниедегі өмірді айтатын болсақ ол зәйіл ол не жоқ болып кетеді дейді уафанин ол өткінші жалған дүние деп айтады ғой иә қазағымызда да уа хазихи мин фауаиди саум нақалаха аль-муаллифу рахимахуллаху тааля мимма раваху абу хурайра радиаллаху анху ан-наби міне осы кітаптың авторы имам ан-науави осы хадисті келтіріп және сол хадисте ескерткен ораза рамазан айындағы оразаның пайдалары абу хурайраның пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жеткізген хадисте ва фи хазихи аль-хадис науани мин анваи аль-хадис және бұл хадисте хадистің екі түрі қамтылған дейді екі түрі бір хадиске жинақталған қамтылған альфазу قدسية من كلام الله عز وجل التي رواها النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه يعني برنشسة الله أسا جغار قدرت الله تن سوزدير ونا پیغمبر صلى الله عليه وسلم الله تن بزغي رواية تتكين سوزدير وألفاظ نبوية من عند النبي صلى الله عليه وسلم يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم өзінің айтқан сөздері яғни бұл хадис екі сөздерді қамтыған аллахтың сөздерін қамтыған раббымыздың және пайғамбарымыздың сөзін қамтыған және бұның өзі де бұл хадистің қадір қасиетіне нұсқайды уаллаху алам уа саллаллаху аля мухаммад уа аля алихи уа асхабихи ажмаин ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракату